Жәннатқа барсақ, бәріміз құрдас боламыз. Сағынып тұрар бір-бірін шын дос боламыз. Шаттықтан бар жұрт мақтадай қалықтайтын болады. Қанша өмір сүрсе де еш адам жалықпайтын болады. Күйбең тірлікпен күйе кетіп торықпайтын болады. Ит тістеп жылан шағады деп қорықпайтын болады. Жалақы қашан тиер деп сарықпайтын болады. Жұмыстан қысқарып қаламау деп қамықпайтын болады. Өсем деп онда ешкімге пара бермейсің. Жер мен үй сұрап әкімге бара бермейсің. Кигеніміз жібек, ыдысымыз алтыннан болады. Ыстық суықсыз ауа райы салқыннан болады. Ондағы өмір ешқандай сынақ болмайды. Не істедің, неге өйттің деп сұрақ қалмайды. Ондағы шаттық жалауы құлап қалмайды. Шайтан жоқ онда, бөгде әйел ұнап қалмайды. Құштарлық толы кеуделер күмбірлейтін болады. Іштарлық жайлы адамдар дым білмейтін болады. Ол үшін бүгін тазалап ойларымызды, күнәдан аулақ ұстайық бойларымызды.